Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, дельта штамы әлемнің 90-нан астам елінде анықталып отыр. Буындар сырқырап, іштің қатты ауруы сезіледі. Бұл коронавирустың дельта штамына тән басты белгілер. Мутацияланған вирус елордада анықталды. Мұны денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың өзі растады. Өзіміздің астанамызда осы Индия штамы анықталып отыр. Индия штамы мен ауырған адамдардың жағдайы өте күрт нашарлығымен өзгешеленеді. Және де осы Индия штамы жылдам таралады, өте жылдам таралады. Және де оның инкубационный уақыты өте қысқа, 7 күн болады. Басқа штамдарда 14 күн болса, осы Индия штамында 7 күн болып есептелінеді. Статистикалық мәліметтерге жүгінсек, бүгінгі таңда Екібастұз аймағында пандемия басталғаннан бері коронавирус індеті 3483 адамда, оның ішінде 416 балада анықталған. Қазір 38 адам стационарда ем қабылдап жатыр. Үй карантинінде 217 адам отыр. Аурулар саны азайсын десек, және де карантиннің шаралары алынып тасталсын десек, біз екпе алуымызды қарқынды жүргізуіміз керек. Ұжымдық иммунитетті қалыптастырудың бір жолы вакцинациялану дейді мамандар. Бүгінгі таңда аймағымыз бойынша 19 мыңнан аса адам екпенің бірінші компонентін, 13 мыңға жуығы екінші компонентін салдыртқан. Вакцинацияландым деп арқаны кеңге салмай, қауіпсіздік шараларын сақтану қажеттігінде баса айтады. Бетперде киіп, қашықтықты сақтау, көпшілік адам жиналатын орындарға бармау. Инара Бенова, Хакім Теміржанов, арнайы жаңалықтар үшін.